қазақстан мен өзбекстан арасындағы ынтымақтастықтың жаңа кезеңі басталды бүгін мәжіліс төрағасы ерлан қошанов пен өзбекстанның өли мәжіліс заң шығару палатасының спикері нурдинжон исмаилов парламент аралық ынтымақтастық кеңесін құру туралы келісімге қол қойды өзбекстан қазақстанның ірі экономикалық әріптесі елімізде мыңнан астам бірлескен кәсіпорындар жұмыс істейді көлік логистика құрылыс транзит және туризм секілді салаларда әріптестіктің әлеуеті артып келеді осы ынтымақтастық кеңесі арқылы қол жеткен табыстарымызды одан әрі тереңдетіп президенттеріміздің барлық сала бойынша келісімдерін тиімді жүзеге асыруға заңнамалық ынтымақтастықты күшейтуге жаңа жол ашатыны сөзсіз это новый формат бұл ынтымақтастықтың жаңа үлгісі өзбекстан президенті өткен жылы желтоқсанда қазақстанға жасаған сапарында көптеген келісімдер жасалды оларды жүзеге асыру үшін екі елдің парламенттері өз үлестерін қосуы керек